Су құбырларының 80% тозған. Ақтау қаласының іргесіндегі елді мекендердің тұрғындары осылай деп отыр. Айтуларынша үйге келіп тұрған ауыз су ішуге жарамсыз. Қазір қаланың агломерациясында жалпы халық саны 205 мыңға жуықтайды. Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілшіміз біліп қайтты. Жалпы бізде жазда деген су көп ішіп қалатын болды. Почти сағат бірлерде сөніп қалады. Мы заказывали. Бізге водовозбен су әкелді. 4 куб су алу үшін 6000 теңге төледік. Судың жоқтығынан еккен егіндеріміз шықпай, ағаштарымыз қурап қалды. Су жарықпен жылуға жауапты мекеме қызметкерлері бұл проблеманы жақсы біледі. Тозығы жеткен құбырлардың кесірінен шеткі аудандарға су жетпей қалады, себебі қысым төмендетілген. Ал егер қысымды көтеретін болса, онсыз да әрең істеп тұрған құбырлар жарылып кетуі мүмкін. Осы мәселені шешу бағытында қазір таңда өзіміздің жергілікті деңгейде мына Ақтау қаласындағы солтүстік бағытқа қарай дамуын ескере отырып, мына кейбір жылу жетпейтін үйлерге мына блочный модуль комплексі БМК-ларды қою жұмыстары жүргізілуде. Ол біз қазір таңда осы жылы 10 данасын қоюымыз деп жоспарлап отырмыз. Оның алғашқы жаңағы легі осы айдың аяғында, келесі айдың басында келіп бастайды. Аманшылық болса, осыларды қондырамыз. Өңірде 1 қыркүйектен бастап электр энергиясының тарифі қымбаттады. Ақтау қаласында 1,9%-ке өскен. Бұрын халық 1 киловатт сағат үшін 17,88 теңге төлесе, қазір 19,49 теңге төлейді. Сондай-ақ қаладағы кәріз және жылу құбырларының 80%-ның тозығы жеткен жаңғырту жұмыстарын қажет етеді. Осы мақсатта өңірде жоба жасақталып, мердігер мекеме анықталған. Қазір республикалық бюджеттен қаржы бөлінуін күтіп отыр. Құралай Алтынбек қызы, Асқар Дәулетбайұлы, Жаңа Уақыт, Маңғыстау облысынан.